Сонымен саяси жүйені кешенді жаңғыртудың бағдарламасы жарияланды. Қасым Жомарт Тоқаев айтқан бастамалардың күрделілігі сонша конституцияның 30-дан астам бабына өзгеріс енгізіледі. Бұған қосымша қабылданатын заңдарды қосыңыз. Әр саяси реформаның маңызы мен себебін мемлекет басшысы түсіндіріп берді. Діттеген меже күшті президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет. Негізгі міндет халыққа қажетті реформаларды жүзеге асыру, ал басты құндылық тәуелсіздікті сақтау, жаңғырту жолында ұйысу. Геосаяси жағдай ушығып тұрған сәтте ұлттық мүддені қорғайтын стратегиялық бағдарға берік болуға тиіспіз. Мұны да президент нығырлап айтты. Тек саяси жүйені ғана емес, елдің әкімшілік аумақтық құрылымын едәуір өзгерткелі отырған биылғы жолдау туралы Қорған Қонысбайұлы тарқатады. Жолдау 10 тараудан тұрады. Алғашқысы президенттің өкілеттігі туралы деп аталады. Жолдаудың басында Қасым Жомарт Тоқаев мемлекет басшысының мүмкіндіктері шектелетінін айтты. Елдегі ең жоғары лауазымды тұлғаның қолында барлық билік шоғырланса, оның соңы президентке жақын адамдар мен қаржылық олигархиялық топтардың күшеюіне әкеп соғады. Сосын әлгі адамдар мемлекетті жеке меншігі сияқты көре бастайды. Қасым Жомарт Тоқаев қасіретті қаңтардан осындай сабақ алдық деді. Сегодня у нас буквально все замыкается на президенте. Қазір бізде барлығы президентке келіп тірелді. Бұл дұрыс емес. Біртінде бұдан бас тартуымыз қажет. Мен үшін мемлекеттің ұзақ мерзімді мүддесі биліктің қосымша мүмкіндіктеріне және уақытша ықпалына қарағанда әлде қайда маңыздырақ. Сол себепті мен Аманат партиясының қаңтар айындағы съезінде ұйымның төрағалығынан биыл бас тартатынымды мәлімдедім. Партияның мемлекеттік аппаратқа кірігуіне мүлдем жол бермеген жөн. Әкімдер мен олардың орынбасарлары да енді партия филиалдарында лауазым иелене алмайды. Бұған заң мен тыйым салынады. Осы бірінші бөлімде Қасым Жомарт Тоқаев тамыр таныстық пен рушылдықты да қатаң сынады. Мұндай үрдіс құрдымға жібереді. Сондықтан президенттің жақындарын қызметтерге келмейтіндей қыламыз деді. Для ближайших родственников президента. Президенттің жақын туыстарына саяси мемлекеттік қызметші болуға және квази мемлекеттік секторда басшылық лауазымдарды иеленуге заң жүзінде тыйым салынады. Мұндай норманы конституцияға енгізсек те артық болмайды деп санаймын. Өкілді билік тармағын қайта құру. Бұл жолдаудағы екінші бөлімнің атауы. Президенттің өкілеттігі біртіндеп қысқара келе, елде парламенттің рөлі айтарлықтай күшеймек. Яғни жаңару дегеніміз осы парламенттен басталады деген сөз. Ең алдымен сенатты жасақтау тәртібі және оның бірқатар функциясы қайта қаралады. Қазір біздегі жоғарғы палата 49 депутаттан тұрады. 15 сенаторды мемлекет басшысы тағайындайды. Енді бұлай болмайды. Қасым Жомарт Тоқаев президенттің сенаттағы квот Президентскую квоту в Сенате следует рассматривать не как средство контроля. Президенттің сенаттағы квотасын бақылаудың құралы емес. Парламентте өкілдері аз әлеуметтік топтардың үні мен ой-пікірін ескеру тетігі ретінде қарастырған жөн. Осы орайда мен президенттің сенаттағы квотасын 15-тен 10 депутатқа дейін азайту туралы шешім қабылдадым. Оның бесеуін Қазақстан Халқы Ассамблеясы қазіргідей сайламайды, тек ұсынатын болады. Осылайша, Қазақстан Халық Ассамблеясының мәжілістегі квотасы жойылады. Бұл квота сенатқа ауысады және 9-дан 5 депутатқа дейін кемейді. Нәтижесінде мәжілістегі депутаттардың жалпы саны азаяды. Тағы бір жаңалық, алдағы уақытта заңды тек мәжіліс қана қабылдайды. Сенат мәжіліс қабылдаған заңдарды мақұлдау яки мақұлдамаумен шектеледі. Мәслихаттардың да рөлі күшейеді. Азаматтардың өкілді билікке деген сенімін нығайту үшін мәслихат төрағасы деген лауазым енгізіледі. Мәслихаттардың ықпалын барынша күшейту үшін облыс әкімдерін тағайындау тәртібін өзгерту қажет деп санаймын. Қазір мәслихат депутаттары мемлекет басшысы ұсынатын бір ғана кандидатураға келісім береді. Немесе келісім бермейді. Енді бұл үрдіс алдағы уақытта өзгереді. Қасым Жомарт Тоқаев заңнамаға президенттің облыс және республикалық маңызы бар қала әкімі лауазымына кем дегенде екі кандидатураны баламалы негізде ұсыну құқығын беретін түзету енгізу қажет деді. Осылайша мемлекет басшысы облыс және республикалық маңызы бар қала әкімдерін мәслихаттардың шығарған қорытындысы бойынша тағайындайды. Үшінші және бесінші тараулар сайлау жүйесін жетілдіруге һәм сайлау үдерісін жаңғыртуға арналды. Осыдан 15 жыл бұрын біз конституциялық реформа аясында мәжіліс депутаттарын пропорционалды тәсілмен сайлауға көшбек. Бірақ бұдан партияда жоқ азаматтар мәжіліске ғана емес, жергілікті өкілді органдарға да сайлана алмайтын болды. Енді бұл үрдіс ескіреді. Алдағы уақытта мәжіліс бір емес, екі жолмен жасақталады.
Мәжілістің депутаттық корпусының 70% пропорционалдық, 30% мажоритарлық тәсілмен жасақталатын болады. Сонымен бірге аралас сайлау үлгісі облыстар мен республикалық маңызы бар қалалардағы мәслихаттар сайлауына да енгізіледі. Бұдан былай мажоритарлық жүйе бойынша әрбір аймақ парламенттің төменгі палатасына өзінің кемінде бір депутатын сайлай алады. Тек сайлау үрдісі ғана жаңарып қоймайды, партияларды тіркеу талабы да өзгереді. Мұны мемлекет басшысы 4-ші бөлімде айтты. Процедуры регистрации партии будут значительно упрощены. Партияларды тіркеу рәсімі едәуір жеңілдейді. Тіркеу шегін 4 есеге 20 мыңнан 5 мың адамға азайтқан жөн. Өңірлердегі өкілдер саны 600-ден 200 адамға төмендетіледі. Партия құру үшін азаматтардың бастамашыл тобының ең төменгі саны 3-тен 1-ге, яғни 1000-нан 700 адамға азаяды. Сондай құрылтай сезін өткізуге және филиалдарды құруға берілетін уақыт көбейеді. 6-шы тарау құқық қорғау институттарын күшейту деп аталады. Бұл бөлімде президент елде конституциялық сот құруды ұсынды. Жалпы көп түгін мемлекетте конституциялық сот институты бар. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында бізде де болған, енді соны қайта жаңғырту уақыт талабы болып тұр. Аталған сотқа кез келген адам өзінің сауалын жолдай алады. Бұқаралық ақпарат құралдарының бәсекеге қабілеттілігін арттыру және азаматтық қоғам институттарының рөлін нығайту бұл жолдаудағы 7-ші бөлім. Мұнда президент отандық ақпарат құралдарының елде және әлемде болып жатқан жағдайлар туралы өз көзқарасы болуға тиіс деді. Елдің ақпараттық қауіпсіздігі, тіпті идеологиялық дербестігі осыған тікелей байланысты екенін қаперге салды. Убежден, что дальнейшие демократические преобразования... Тәуелсіз әрі жауапкершілігі жоғары бұқаралы ақпарат құралдары болмаса, қоғамды одан әрі демократияландыру мүмкін емес екеніне сенімдімін. Сондықтан мемлекеттің мүддесін, қоғамның сұранысын және медиа саланың даму үрдісін ескере отырып, бақ туралы заңды қайта қарау керек. Мұндай саяси реформалар осы кезге дейін ұлттық қоғамдық сенім кеңесінде талай көтерілген. Сол ұлттық кеңестің орнына енді құрамы жағынан ауқымды ұлттық құрылтай құрылады. Президенттің 7-ші тарауда айтқан және бір ұсынысы осы. Жаңа құрылым ұлттық кеңестің қызметін жалпы халықтық деңгейге көтермек. Ұлттық құрылтайдың құрамында еліміздегі барлық аймақтың өкілдері болады. Сондай-ақ оған парламенттің бірқатар депутаты, Қазақстан халқы ассамблеясы мен азаматтық альянстың қоғамдық кеңестер мен ұйымдардың мүшелері, беделді қоғам қайраткерлері, өндіріс және ауыл шаруашылығы жұмысшылары, бизнес өкілдері және тағы басқа азаматтар кіреді. 8-ші бөлім елдің әкімшілік аумақтық құрылымын жетілдіру деп аталады. Бұл бөлімге келгенде жұрттың қошеметі арта түсті. Себебі президент елде жаңадан 3 облыс құрылатынын айтты. Қапшағайға Дінмұхамед Қонаевтың атын беруге дайын екенін жеткізді. Ең алдымен Семей аймағында Абай облысын құруды ұсынамын. Семей қаласы жаңа облыстың орталығы болады. Тағы бір мәселе. Бұрынғы Жезқазған облысының аумағында Ұлытау облысын құру қажет. Жезқазған қаласы қайтадан облыс орталығы болады. Үшінші мәселе Алматы облысын екіге бөлуді ұсынамын. Бұл өңірге Жетісу және Алматы облыстары құрылады. Алматы облысының орталығы Қапшағайда болуы керек. Ал Жетісу облысының орталығы Талдықорғанда орналасады. Қапшағай қаласы халқымыздың біртуар президенті Дінмұхамед Қонаевтың есімімен тығыз байланысты. Егер жұртшылық Қапшағайға Қонаевтың есімін беру керек деп ұсыныс айтса, мен бұл пікірге қосыламын. 9-шы бөлім жергілікті өзін-өзі басқаруды жетілдіруге арналды. Бұл институт шыны керек бізде әлсіз. Ауыл әкімдері жоғарыға жалтақтайды. Мәселені шешейін десе, мардымды бюджет жоқ. Қолдары қысқа. Нужно кардинально пересмотреть систему финансирования регионов. Өңірлерді қаржыландыру жүйесін түбегейлі қайта қараған жөн. Қазіргі кезде ауылдық округтер жоғары тұрған әкімдерге толығымен тәуелді. Сондықтан мардымсыз қолдауға ие болуда. Әкімдер сайланатынын ескеріп, халықаралық озық тәжірибеге сәйкес жергілікті өзін-өзі басқару органдарын тікелей қаржыландыру тәсілін енгізген дұрыс болар еді. Соңғы, яғни 10-шы бөлімде президент дағдарысқа қарсы шараларға тоқталды. Қазір көріп отырмыз, дүниеде геосаясаттың дүлей дауылы соғып тұр. Сондықтан қамдану керек. Абайша айтсақ, өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақта.
И прежде всего нужно обеспечить устойчивость национальной валюты. Ең алдымен ұлттық валютаның тұрақтылығын қамтамасыз ету керек. Бұл біздің экономикалық қауіпсіздігіміздің негізгі факторы. Қаржы саласында өршіп тұрған жасанды сұранысты, соның ішінде сырттан келген сатып алушылардың белсенділігінен туындаған сұранысты азайту қажет. Украинадағы оқиғалар азық-түлік бағасының күрт өсуіне әкеп соқтырды. Таяу уақытта бұл бағалар шарықтап кетуі де әбден мүмкін. Осыған орай, егін егу науқанын сапалы өткізуге баса назар аударылады. Бірақ көптеген шаруалар егіске әлі дайын емес. Үкімет пен әкімдіктер бұл жұмысты ерекше бақылауға алуға тиіс. Бізде бәрі қағаз бастылыққа кеп тірелетіні жасырын емес. Бюрократия кәдімгідей байлау боп тұр. Сондықтан өзі жүктеген міндеттердің дер кезінде орындалуы үшін президент жақын уақытта мемлекеттік аппарат қызметін бюрократиядан арылту туралы жарлыққа қол қоятынын жеткізді. Бейқамдыққа салатын уақыт емес, даму керек. Әйтпесе көштен қаламыз. Бұл ретте жұрттың жұдырықтай жұмылғаны аса маңызды. Ал президенттің өзі аян қалмасын жеткізді. Қазақстанымыз бізден басқа ешкімге керек емес. Сондықтан маған елімнің амандығы мен жерімнің тұтастығынан асқан ешбір құндылық жоқ. Мені ең алдымен халқымның болашағы қандай болатыны толғандырады. Қызметіме түрлі адамдардың беретін бағасынан гөрі мемлекетімізді қорғап қалу мен үшін аса маңызды. Осы жолда жауапкершіліктің бәрін мойныма алуға дайынмын. Мемлекет басшысының 10 тарауға бөліп, жіліктеп тұрып айтқан бастамаларын жүзеге асыру үшін Конституцияның 30-дан астам бабына өзгеріс енгізіледі. Жыл соңына дейін тағы 20-дан астам заң қабылданбақ. Мақсат халықтың әл-ауқатын арттыру, елді жаңа белеске жеткізу. Президент айтсақ, жаңа Қазақстан жаңару мен жаңғыру жолы бүгінгі буынның болашақ ұрпаққа аманаты болмақ. Қорған Қонысбайұлы, Жандос Битабаров, Ержан Қанапияұлы, Алмас Омарғалиев, Нұржан Ықылас, президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн.